Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабаққа қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен 30-шы сабақ кітапты күтіп ұста тақырыбын өтетін боламыз. Бірінші тапсырма: кітап неден қорқады? Суретке қарап әңгімеле. Балалар, кітап лас қолдан, судан, оттан, тышқаннан және қайшыдан қорқады. Егер қолымыз лас болса, кітаптың беті кір болады. Ал су тисе, жыртылады, от тисе, жанады. Ал тышқан мен қайшы кітапты бүлдіреді. Сондықтан кітапты таза қолмен ұқыпты ұстау керек. Екінші тапсырма: түсініп оқы. Жыртық кітап жылады. Әр беті сатпақ-сатпақ, сірескен шимай шатпақ, алба-жұлба жыртық кітап өзіне қарап жадап-жұтап, ашу қысып ызаланып, иесіне бұрылып, назаланып: «Ей оқушы балам», деді, «қарашы өзің маған», деді, «жап-жаңа сүйкімді кітап едім, білім бұлағы саған», деді. Бірінші 90-ға жетпей, азырақ сыйлап, құрмет етпей, белшеден кірге батырдың, қолға алғысыз болып жатырмын, мұқабамды мылжа-мылжа қып жырттың, беттеріме білеудей қолыңды сүрттің. Қаламыңмен тесіп түртіп, шұрық тесігімді шығардың, бұл қорлыққа қалай шыдармын, саған қызмет етуден басқа ниетім жоқ, бірақ жұртқа қарар бетім жоқ, ойланшы өзің балам, не жазығым бар саған, деп ызалы жыртық кітап жылады. Мысалдың авторы Өтебай Тұрманжанов. Үшінші тапсырма: кітаптың сөзін кейіпкердің көңіл күйіне сай дауыспен оқы. Сипатта. Төртінші тапсырма: өлеңдегі жыртық кітапты сипатта. Қандай сұрағына жауап беріп тұрған сөздерді тауып жаз. Кейіпкер жыртық кітап, қандай сұрағына жауап беретін сөздер: сатпақ-сатпақ, шимай шатпақ, алба-жұлба. Кітап оқушының қолына түспей тұрғанда қандай болып еді? Кітап оқушының қолына түспей тұрғанда жап-жаңа сүйкімді кітап еді. Кейіптеу: әртүрлі жануарларды, табиғат құбылыстарын немесе жансыз нәрселерді адам кейпіне келтіріп суреттейтін көркемдік тәсіл. Келесі 5-ші тапсырма: біліміңді қолдан. Кейіптеу тәсілімен суреттелген кейіпкерді ата. Кейіптеу тәсілімен кітап кейіпкері суреттелген. Қорытындыла. 6-шы тапсырма: кітапты күтіп ұстау туралы ереже құрастыр. Кітапты күтіп ұстау туралы ереже: бірінші, кітапты таза қолмен ұста. Екінші, бетін жыртпа, бүктеме. Үшінші, кітаптың арасына тамақ не зат салма. Төртінші, оқып болған соң орнына қой. Бесінші, кітапты су мен оттан қорға. Үй тапсырмасы: оқулықтарыңды таза кітап көрмесіне қоюға дайындал. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.